Биыл ақын Жамбыл Жабаевтың туғанына 175 жыл. Соған орай Жамбыл облысында Ұлы Дала ақыны атты халықаралық конференция өтті. Кіл қайраткерлер жиналған басқосу барысында 20-шы ғасырдың Гомер атанған ақын шығармашылығына арналған Жамбыл жырау кітабының тұсауы кесілді. Жаңа жинаққа Жамбыл Жабаевтың жыраулық қырымен суырып салма өнер арқау болған. Кітапта тау тұлғаның қайраткерлік қырымен ашылмаған құпиялары жазылған. Конференция аясында еліміздің түкпір-түкпірінен келген қонақтар жыр алыбының монументінде гүл шоқтарын қойып, арнайы ұйымдастырылған жылжымалы көрерменмен танысты. Мұнда абыз ақынның өзі қолданған тұрмыстық заттар мен бай мұрасы шығармашылығы туралы тың деректер қойылған. Жыр алыбы қазақтың асқақ рухы мен ерлік даңқын әлемге әйгілеп, 20-шы ғасырдағы аса ауыр сынақтардан еңсесі түскен туған халқына үміт берді. Суырып салма ақынның қабілеті мен қайраткерлік қыры жағынан өзге халықтардың мақтан етер тұлғаларымен терезесі тең.